Жыл соңына дейін елімізде 128 елді мекенді газдандыру жоспарланып отыр. Нәтижесінде тұрғындардың 61% көгілдір отынмен қамтылады. Бұл игіліктен сыр жұртшылығы да қалыс қалмайды. Яғни биыл аймақта 8 елді мекен газдандырылмақ. Бұл туралы өңірге жұмыс сапарымен келген еліміздің энергетика вице-министрі Әлібек Жамауов тұрғындармен жүздесуінде хабарлады. Жалпы бүгінде облыста газдандыру көрсеткіші 75% құрап отыр. Шамамен 630 мың тұрғын көгілдір отын тұтынады. Биыл тағы 8 елді мекенге газ құбыры жүргізілуде. Бұл бастама толыққанды жүзеге асса, тағы 33 мың тұрғын отын жағып күл шығару машақатынан құтылады. Жиында өңір тұрғындары вице-министрге саладағы күрмеулі мәселелерді ашық айтып, толғандырған сауалдарын жолдады. Әсіресе сұйытылған газ тапшылығы, жылу желілерінің жай-күйі және сапалы электр энергиясымен қамту мәселелері жан-жақты талқыланды. Әлібек Жұмабекұлы, жаңадан салынып жатқан жылу электр орталығы келер жылы пайдалануға беріліп, түйткілдер түбегейлі шешілетінін жеткізді. Ал сұйытылған мұнай газ нарығын реформалары бойынша министрлік тарапынан кешенді шаралар қабылданып жатыр. Халықтың ұсыныстарын, сұрақтарына жауап беруге тырыстық. Кейбір мәселелерді хаттамаға толтырып, міндетті түрде оларды пысықтайтын боламыз, шешуге тырысамыз. Биыл біз республикалық бюджеттен 3,9 миллиард теңге бөлдік. Онымен қатар Самұрық-Қазына қорынан тағы да 24 миллиард теңге бөлінді. Биылдан аспай 30 мың адам көгілдір газға қолданатын болады.